Сарын өріндегі сүтті құдыға олының тұрғындары сапалы медициналық қызметке қол жеткізді. Елді мекенде жаңа дәргерлік амбулатория пайдалануға берілді. Жаңа Қорған аудандағы жаңа жылық тарту болған емес. Бұл аудан орталығында жаңа шағын аудан бой көтереді. Сүттіғыдық тұрғындарының көп жылдық арманы орындалды. Бұған дейін ауыл дәрігерлері ескі ғимаратта тығылысып отыратын. Енді мұның бәрі келмеске кетті. Уақыт талабына сай жаңа амбулатория емделушілерді емін-еркін қабылдай алады. Шамалы науқастанып, тұмауратып, неғысақта аудан орталығына 30 километр жерге шабатын едік. Әсіресе жас балаларға қиындық соғатын тұғын. Біздің өзі ауылдық округте 3000-ға жуық халық тұрады. Соның барлығы емдік шараларды осы амбулаториядан алады. Бізге бір қолайлы жақсы жағдай туғызып тұр. Бұдан былай ауылдықтар сапалы медициналық көмек алу үшін аудан орталығына сабылмайды. Емдеу орнына қажетті құрылғылар да толық жаңартылған. Бұның ішінде дәрігерлік қабылдау бөлмесі, дәрігерге дейінгі бөлме, түрлі егулерді жүргізу бөлмесі, физкабинеттер және күндізгі емдеу бөлімі ашылып жатыр. Жаңа Қорғандағы жаңалықтың тағы бірі жаңа тұрғын үйдің іргетасы қаланды. Бұл аудан орталығында бой көтеретін саяжай ықшам ауданының бастамасы. Осы бастап атқан бірінші пилоттық үй ғой. Пилоттық үйді салуға, проект жасап атқан кезде, жоба жасап атқан кезде біз зерттеп көріп, жаңағы бұдан да үлкен көлемде құрылыс жасауға мүмкіндік бар екенін түсіндік те, сол үлкен мөлтек аудан салатын болып, сонда шешім қабылдадық. Бұл жерде жыл соңына дейін 466 пәтерлі 16 көп қабатты үй тұрғызылады деп жоспарланып отыр. Жаңа пәтерлер үй кезегінде тұрғандар мен жер қойнауын игеруші компаниялардың өкілдеріне қол жетімді шарттармен берілетін болады. Нұрлан Жақыпбеков, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтманбетов, Қызылорда облысы, Хабар 24.